АКШ президенті Дональд Трамп америкалық жауынгерлер Түркия өзінің әскери операциясын бастаған Сирияның солтүстік аумағынан толықтай дерлік кетті деп мәлімдеді. Америкалық жауынгерлер күрдтіктермен бірлесе отырып, ислам мемлекеті террорлық тобымен күрескен еді. Күрдтіктер АКШ-тың серіктесі болғанда әзірге мыңға жуық сарбаз Сирияның аумағында орналасқан екі орталыққа орналасып та жақында оларға ұшақ келіп үйлеріне оралмақ. Сыншылар болса, Трамптың әскерді шығару туралы шешімі Түркияның күрдтіктерге шабуыл жасауына жол ашты деп отыр. Осыған байланысты Америкалық Конгресс палатасының өкілдері президентті сынғалатын резолюцияны қабылдады. Алайда Дональд Трамп АКШ өзге елдің шекарасын қорғамайды дейді. Бұл біздің жер емес. Түркия Сирияға шабуылдаса, онда бұл қос мемлекеттің мәселесі. Аталмыш проблема АКШ-қа қатысты емес. Бірақ түріктің атқарушы билігімен келісімге келу үшін Анкараға Вашингтоннан үлкен шенділер табан тірепті. Олар қос тараптың келісімге келген мақсат тұтып отыр. Егер аталмыш ұсыныс орындалмаса, Дональд Трамп жаңадан санкция орнатпақшы. Сирия Түркиямен келіссөздер жүргізіп жатыр. Біздер де келіссөздерді жүргізуді қолға алдық. Біздер үлкен көлемдегі санкцияларды қосып отырмыз. Шыны керек, шектеулер соғысқа қарағанда жақсы жұмыс жасайды. Бірақ Түркия болса, шабуылды жалғастырып жатыр. Жақында Сирияның Рас-эль-Айн қаласы оққа ұшты. Анкарада АКШ-қа қарымта жауап дайындап жатқандықтарын жеткізді. Сыртқы істер министрлігі хабарлағандай, біздер әрбір санкцияға қарымта жауап береміз. Министрлік дайындықты бастап та кетті. Олар осы бойынша жұмыстанып жатыр. Түркия бұл қадамдарды жауапсыз қалдырмайды. Бірақ Түркияның президенті Тайып Эрдоған шекара маңына буферлік аймақ құру үшін шабуылды жасап жатырмын дейді. Аталмыш аймаққа қазіргі таңда түрік елінде өмір сүріп жатқан 2 миллион сириялықты көшірмекші. Осы уақытта Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері соғыс қимылдарынан 160 мыңға жуық адам үйлерін тастап кеткендігін айтады. Барселонада басталған бейбіт шеру түнге қарай зорлық зомбылыққа ұласты. Наразылық шарасына шыққан жандар от жағып полиция қызметкерлеріне молотова сұйықтығын және олардың көліктеріне тас лақтырды. Тәртіп сақшылары азаматтарға қарсы резеңкелі оқ ашып, көзден жас шығаратын газ бен дубинкалармен жауап берді. Каталонияда жаппай наразылық шарасы 14 қазанда басталды. Автономияның тәуелсіздігі үшін референдум ұйымдастырылған. 9 каталондық саясаткер сотталғаннан кейін азаматтар көшеге шыға бастады. Саясаткерлер 9 жылдан 13 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. Сотталған шенділерді наразылық шарасына шығуға үгіттеп отыр. Олардың барлығы тағылған айыптың шындыққа жанаспайтындығын айтады. Мыңдаған каталондық сотталған саясаткерлерді бостандыққа шығаруды талап етуде. Бірақ бейбіт басталған шеру полицияның текетіресімен аяқталды. Жалпы Каталонияның баршасында 50 адам зардап шеккен. Әділетсіз әрі қате үкімге қарсылық білдіру жақсы әрине. Мәселен, бұл бостандықты қалаған жандардың бейбіт шеруін айталамын. Ешкім сіздің алға қарай жүруіңізге тосқауыл қоя алмайды. Бірінші қазанда біздер ешқандай зорлық зомбылықсыз елде жеңдік. Бұның пайдасы көп. Мен тағы да қайталап айтамын. Сабырлық, шешім қабылдай білу мен сыпайылық және ешқандай зорлық көрсетпеу деген ұстанымды сақтау керектігін еске саламын. Каталонияда тәуелсіздік референдумы 2017 жылы өтті. Испанияның билігі бұны заңсыз деп тапты. Каталондық үкімет бір жақты өңірдің тәуелсіздігін жариялады. Содан кейін испандық үкімет Женералитетпен оның басшысы Карлес Пучдемонды отставкаға жіберіп, өңірдің орталықтан басқару туралы шешім қабылдады. Қазіргі таңда өңірдің экс-басшысы өз еркімен Бельгияға қоныс аударған. Испанияның соты Пучдемонды тұтқындау үшін 14 қазанда еуропалық және халықаралық ордер берді. Гонконгтың демократиялық заң шығарушылары құқық қорғау қозғалысының лидері Джейми Шамға қарсы күш қолданғандығын сынға алуда. Олар баспасөз мәслихаты барысында мұндай шаралар елде қорқыныш тудыру үшін жасалып жатқандығын айтыпты. Джейми адам құқықтары бойынша азаматтық фронттың лидері. Сейсенбі күні кешкісін белгісіз базбіреулер оған Ванкон ауданында шабуыл жасапты.
Біздер бейбет шерудің бұл жоспарма деген ойдан арыла алмай келеміз. Егер сіз өзіңізді салқын қанды ұстап, қауіпсіз жерде жүрмін деп ойлайтын болсаңыз, сіз қателесесіз. Көшеге шықпас бұрын тағы да ойланып алыңыз. Джейми алдағы сайлауға қатысу үшін өзінің кандидатурасын ұсынған еді. Сол себепті мына шабуылдардың баршасы саяси бағытта ұйымдастырылуы мүмкін. Бірақ наразылық шарасы Гонконгтың заң шығарушы кеңесіне дейін таралған. Тейсенбі, бейсенбі күндері өңір басшысы Кэри Лам сөз сөйлеу керек еді. Ал шеруге шыққан жандар болса, оның қызметінен кетсін деген тілектерін білдіруде. Кэри Лам біріншіден жыл сайынғы саяси баяндамасын оқуы керек. Алайда демократиялық заң шығарушылар шерудің қарқынын күшейтіп, бұған жол бермеді. Олар өңір басшысының суретін қанталап тұрған қолдарымен ұстап, наразылық шарасына шыққан жандардың бес талап тілегін орындау тиіс деп ұрандады. Азаматтар еркін сайлауда өңір басшысын сайлап, барлық полиция қызметкерлері шектен тыс күш қолданған оқиғаларды толыққанды тексеру керек дейді. Осының нәтижесінде Лам заң шығарушы кеңестің ғимаратынан кетуге мәжбүр болды. Кейін телеарналардан оның өзге жерде оқылған баяндамасын көрсетті. Ол Гонконг бір ел екі жүйені қолдайтын, алайда елдің тәуелсіздігіне нұқсан келтіретіндердің жолын кесетіндігін мәлімдеді. Өз сөзінде Лам Гонконгта баспана жетіспеушілігіне де ерекше тоқталған, алайда бұл өңір тұрғындарының шамына тиген. Қызық, Гонконгта не болып жатқанына қарамастан, ол баспана мәселесіне назар аударып отыр. Ол өзін қиын жағдайға қойды. Бұдан шығатын жол жоқ, алайда қиын сауалдарға жауап бермеу мәселенің түйіні емес. Кэри Ламның баяндамасынан көңілім қалды. Шын мәнінде Гонконгтың тұрғындары оның ішінде мен одан ештеңе күтпеймін. Оның көрсеткіштері төмендеп кетті. Келесі күні Кэри Лам қайтадан заң шығарушы кеңестің ғимаратына келіп, сәрсенбі күні жасаған баяндамасынан туған сауалдарға жауап берді. Алайда ол бұл жолы да демократиялық заң шығарушылардың алдында сөйлей алмады. Гонконгтағы наразылық шарасы 5 айдан бері жалғасуда. Алғашында наразылық шарасы биліктің экстрадициялау туралы заңнамасын қабылдаудан басталды. Кейін бұқара халықтың талап тілегі көйіп, азаматтар Пекиннің ықпалы артып келе жатқандығын алға тартады. Google бұрынғы майя әлемін цифрландырмақ. Бұл үшін олар Британ мұражайы және Мексиканың тарихы мен антропологиялық ұлттық институтымен арнайы жобаны іске қосыпты. Барлық ақпарат Google Arts Культура атты онлайн платформада жарық көрмек. Осы арқылы мұражай мен оның әртестерінің коллекциясын барлық азамат тамашайлай алатын мүмкіндікке ие. Жаңа бөлім майя әлемін зерттеу деп аталмақ. Зерттеу жұмыстары біздің заманымыздың 259 жылдар аралығын қамтиды. Дамудың қандай болғандығын қазіргі Мексиканың оңтүстігі мен Орталық Американың солтүстігі жайлы түрлі ақпараттар зерттелмек. Азаматтар жаңа ақпараттың барлығын бірдей көре алады. Біздер жобамыз адамдарға ұнап, оларға пайдалы болады деп үміт артып отырмыз. Сондай ғалымдар тобы өзіміздің зерттеуімізді жүргізуді көздеп отырмыз. Яғни біздерде еңбектерімізді емін-еркін айналымға шығарамыз. Бұдан шын мәнінде жақсы дүние болады деп сенемін. Құнды жәдігерлердің арасында көне Паленка қаласына тиесілі гипстік баспалдақта болмақ. Оны 19-шы ғасырда Лондонға викториандық зерттеуші Альфред Моцли алып келген. Содан бері жайсыз ауа райының салдарынан баспалдақтың барлық бөлігі қирап қалған. Бұл жобаның негізгі құндылығы көне майя тарихын сақтау. Викториандық зерттеушілер де сол жерде болды. Мәселен, Альфред Моцли 100 жыл бұрын фото мен гипстік көшірмесін жасады. Бүгін біздер заманауи технологияларды қолданып, тарихты барлығына білуге мүмкіндік туғызып отырмыз. Платформаға мақала, видео және көне сурет 3D модельдер жасақталмақ. Осы арқылы мәдениет пен тарих майяның архитектурасынан кең мағлұмат алуға болады. Кешқұрым танзаниялық әйелдер алқапта бал жинауын бастайды. Ол үшін алдымен нәзік жандылар биік ағаштан алып, кейін оларды орнына қояды. Осы мекенде бал өсіруді 5 жыл бұрын қолға алған. Оның қызметкерлері бал өсіруді өзгелерге үйретіп жүр. Омарташылардың жобасы табиғатқа көмектесіп, әйел адамдарға жақсы табыс әкелуде. Нәзік жандылар балды сатып пайда табады. Жобаға 1200 әйел адам қатысып жатыр. Wanawake tuko 40
Ньютолии ауылында 40 шақты әйел ара өсірумен айналысады. Аралар шөлді далада өсіп тұрған өсімдіктерге көп көмектеседі. Ағаштарды отауға болмайды, жоба өсімдіктердің жағдайын жақсартуға бағытталған. Соңғы жылдары масайлықтар 7 тонны бал өндірген, олар африкандық табиғат пен әйел адамдар атты ұйымға ақша төлемейді. Есесіне нәзік жандылар табиғатты қорғауға атсалысады. Мысалы, олар ағаш отырғызады, қоқыс жинайды, немесе жергілікті тұрғындарға табиғат ананы қорғау керектігін түсіндіреді. Норвегиядағы Шпицберген архипелагында 20 жылдан бері жұмыстанып келе жатқан Свалсат спутниктік станциясының артында солтүстік шұғыласы шағылысуда. Бұл полярлы орбиталды спутниктердің ақпараттарын жинайтын ең солтүстік жер станциясы. Қазіргі таңда мұнда 80 антенна жұмыстануда. Бұл станция бірегей. Бізде ғарыш құрылғыларын бақылайтын мінсіз орын бар. Бастысы, біз спутниктердің 14 өтуінің 14-ін көре аламыз. Антенналық жүйелер Арктиканың қатты ауа-райынан мықты қорғалған. Олар Галилео және Коперникус бағдарламалар аясында құрылған және өзге де құрылғылар мен спутниктерден ақпарат жинайды. Олардың басым бөлігі антенналардың көру шегіне 14 минутқа түседі. Осы уақыт аралығында біз пайдалы жүктеме мен қызметтік ақпарат жібереміз, ал кей кездері спутникпен тілдесеміз, яғни оған командалар береміз. Шпицберген спутниктермен байланысатын мінсіз орын, алайда адамдар үшін мұнда қиын. Жылына 2,5 ай бойы мұнда полярлы түн болады. Қыста температура Цельсий бойынша минус 30 градусқа дейін жетеді, алайда спутниктік мәліметтерді жинау маңызды. Олардың көмегімен ауа райын болжап, геодезиялық және навигациялық тапсырмаларды орындап және планетаның жағдайын бақылауға болады. Свалсат станциясы 1997 жылы ашылған. Оны Kongsberg Satellite Services ұйымы басқарады. Антенналар теңіз деңгейінен 400-500 метр биіктікте орналасқан. Халық саны көп Сингапурда жасыл шам жанған кезде жолды кесіп өту үшін жүрісіңді жеделдету керексін. Жастар мен дені сау адамдар үшін бұл қиындық тудырмайды. Алайда қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандар үлгермей жатады. Сондай адамдарға көмек ретінде қалалық бағдаршамдар Green Man Plus арнайы функциясымен толықтырылды. Ол жолды кесіп өтуге берілген уақытқа қосымша 13 секунд қосады. Бұл біздің егде жастағы қариялар мен нашар жүретін және қосымша уақытты талап ететін жаяу жүргіншілерге көмегін тигізеді. Қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған пластик карталар беріледі. Бағдаршам оларды өткізер кезде қосымша уақыт бөледі. Green Man Plus функциясына дейін жолды кесіп өту уақыты қысқа болатын. Маған қарама-қарсы бордюрге дейін бару қиынға соғатын. Жақсы функция, бұдан былай жолды өтуге арналған уақытым көбейді, ал жүргізушілер шыдамдылықтан туда. Сингапур халқы қартайып келеді, ал ақылды бағдаршамдар аталмыш қалаға өте қажет. Бұл әлемді өзгертпесе де маңызды қадам болып саналады. Қарияларымыз үйде отырып қалады деп уайымдаймыз, ал бұл олардың далаға шығып істерін тындыруға мүмкіндік береді. Функция енгізілгенге дейін мамандар оның қала көлік қозғалысына қаншалықты әсер ететінін тексерген. Анықталғандай, автокөлік қозғалысына кедергі келтірмейді. Green Man Plus функциясы бар бағдаршамдар Сингапурдың 1000 жаяу өтпе жолдарында қосылған. 2026 жылға қарай ондай бағдаршам саны 2,5 мыңға дейін жетеді деп күтілуде.